Ақпанның алғашқы күндері өңірімізде қар жауып, тұман түспек, жекелеген аумақтарда бұрқасын соғуыда ықтимал. Кейін сынап бағанасы біртіндеп көтерілмек. Қыстың соңғы айындағы ауарай жайлы толығырақ арна тілшісі Алтынай Қазиқан баяндасын. Бүгін ақпанның екінші күні сынап бағанасы минус 9 градусты көрсетіп тұр. Далада кәдімгідей көктемнің лебі сезіледі. Синоптиктердің айтуынша өңірімізде мұндай температура осы жұманың соңына дейін сақталмақ. Бірінші 10 күндікте ауа температурасы түнде 7-12, кей жерлерде 17 градус аяздан 3-8, кей жерлерде 11 градус аязға дейін. Күндіз 0-5, кей жерлерде 9 градус аяздан 0-5 градус аяз, кей жерлерде 3 градус жылыға дейін жоғарылайды. Алайда далада күн жылы болғанымен қалың киімді алысқа тастауға асықпау керек. Себебі Қазгидромет мамандарының сөзінше ақпанның 3-ші мен 6-сы аралығында облыс аумағында кей жерлерде қар жауып, жел күшейеді. Онымен қоймай тұман түсіп бұрқасын соғуы мүмкін. Екінші 10 күндікте ауа температурасы түнде 20-25 градус аяздан 8-13, кей жерлерде 18 градус аязға, күндіз 13-18 градус аяздан 3-8, кей жерлерде 11 градус аязға, кей жерлерде 0-5 градусқа дейін көтерілуі болжануда. Үшінші 10 күндікте ауа температурасы түнде 18-23, кей жерлерде 20-28 аязға дейін, күндіз 10-15, кей жерлерде 18 аязға дейін біртіндеп төмендеу күтілуде. Сондай-ақ ақпанда жауын шашын мөлшері нормадан асады деп болжануда. Сөз соңында әдеттегідей өткенге тоқталып өтсек. Петропавл қаласы бойынша ақпандағы ең суық күн осыдан 70 жыл бұрын тіркеліпті. Онда сынап бағанасы минус 42 градусты көрсеткен екен. Ал ең жылы күн 2016 жылы болған. Айдың 26 жұлдызында ауа температурасы плюс 7 градусқа дейін көтерілген. Алтынай Қазиқан, Жылдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.